Сәлеметсіздер ме? Мен Атырау облысы Қызылқоға ауданы Миялы орта мектебінің 6-шы Ә сынып оқушысы Аманбай Фатима. Эко-сумка дегеніміз бұл қайта өңдеуге болатын экологиялық таза материалдан жасалады. Үздік эко-дизайн номинациясы бойынша жасалған бұйымым эко-сөмке. Бұл эко-сөмкенің басты мақсаты қалдықтарға жаңа өмір сыйлау. Қажетті құрал-жабдықтар: джинсы, шалбар, футболка, жіптер. Эко-сөмкенің күнделікті қолданысқа пайдалануға болады. Менің сіздерге айтар ұсынысым, полиэтилен пакеттерге қарағанда эко-дорбаларды қолданғандарыңыз өте тиімді. Екінші жұмысымның тақырыбы қолдан жасалған ойыншық: аққу, сым, қысқаш, фольга, пластмасты қасық, вилкадан және де ыстық клейден жасадым. Менің таңдаған жұмысым тырна. Мен ең алғашқы тырнаның қаңқасын құрып алдым. Фольгамен формасын шығарып алдым. Екінші жұмысымның тақырыбы қолдан жасалған ойыншық: аққу. Бұл ойыншықты мен сым, қысқаш, фольга, пластмасты қасық, вилкадан және де ыстық клейден жасадым. Үшінші жұмысымның тақырыбы пайдалы зат: су тазартқыш фильтр. Қажетті құралдар: картон, әртүрлі түсті қағаздар, клей, бөтелкенің қақпақтары, жіптерді пайдаландым.